ата-аналар, қымбатты ұстаздар, баршаңызды көктемнің лебімен келе жатқан 1 мамыр Қазақстан халқы бірлігі күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Дорогие друзья, скоро начинаются долгожданные майские праздники, первым из которых мы отмечаем один из светлых и добрых праздников – День единства народа Казахстана. Бар береке бірлікте деген екен атам қазақ. Сол себептен бүгінгі мейрамның ел үшін, біздің мектебіміз үшін орны ерекше. Қадірлі көрермен қауым, керемет мейрамның құрметіне арналған бүгінгі достық фестиваліне қош келдіңіздер. Цель проведения фестиваля – создание условий для культурного обмена, гармонизации межэтнических отношений в среде обучающихся. Олай болса, мереке құтты болсын. Каждый шанрак сегодня нам представляет творческую культуру народностей, проживающих на территории нашей страны. Итак, бурными аплодисментами встречаем участников фестиваля! Корейскую культуру представляет шанрак Маркакор. Грузин мәдениетін көрсететін Түркістан шаңырағы. Культуру узбеков представляет шанрак Жетысу. Қазақ халқының мәдениетін Туран шаңырағы көрсетеді. Культуру украинцев представляет шанрак Жидебай. Түрік халқының мәдениетін ортаға салатын Ақбауыр шаңырағы. Национальную культуру киргизов представляет шанрак Мустау. Ал Ресей халқының мәдениетін Баянауыл шаңырағы көрсетпек. И армянскую культуру представляет шанрак Алтай. Фестивальдің бірінші бөлімі «Бір ел, бір тағдыр» деп аталады. Бұл жерде әр шаңыраққа 2 сұрақтан қойылады. Да, и вопросы будут соответствовать представляемой национальной культуре. Олай болса, кеттік. Интеллектуальную игру начинает шанрак Маркакор. Так, первый вопрос. Как называется ударный музыкальный инструмент корейской нации? Ударный инструмент называется чонго. Это правильный ответ. Следующий вопрос. Что такое ханбок? Ханбок – это национальная одежда корейская. Да, это правильный ответ. Енді келесі ол Грузия ұлтын шақырамыз, Түркістан шаңырағы. Что означает грузинское приветствие Гамаджова? Жауап. Приветствую своего. Өкінішке орай дұрыс болмады. Келесі сұрақ. Назовите грузинское достояние, которое находится под защитой ЮНЕСКО. Грузинские народные танцы и песни.
Дұрыс, дұрыс. Следующими идут представители культуры узбеков. Что является национальной гордостью страны Узбекистан? И тишина в зале, тишина. Ответ есть? Плов. Дұрыс. Это правильный ответ. Следующий вопрос. Как называется узбекский медный духовой музыкальный инструмент? Тишина в зале. Это правильный ответ. Келесі болып Украина шақырсақ ортаға. Бірінші сұрақ. Назовите украинский народный танец. Жауап. Жауап жоқ. Опа. Енді келесі екінші сұрақ. Как называется традиционный дом украинцев? Хата. Жауап көрсек. Дұрыс. А продолжает игру Шанрак Ахбау. Первый вопрос. Кого угощают соленым кофе? Можно погромче? Это правильный ответ. Следующий вопрос. Ночь Луны кино ГТЗ это что за обряд? Кызы жаңа өмірге аяқ яғни тұрмысқа шықпас бұрын өткізетін, отбасымен өткізетін соңғы түні. Ответ? Это правильный ответ. Келесі болып қазақ халқының ұлтын көрсететін тұран шаңырағын шақырамыз. Этот обряд устраивался для прибывших в аул новоселов. Небольшой праздник позволял прибывшим быстрее адаптироваться на новом месте. Как называется обряд? Жауап көрсек. Дұрыс. Екінші сұрақ. Что может потребовать от гостя хозяин дома? Жауап. Жауап көрсек. Жауап бар ма? Жауап көрейік. Өкінішке орай дұрыс болмады. Следующими на вопросы отвечает Шанрак Баянавол. Что на русской свадьбе выкупает жених? Ответ? Неправильно. Следующий вопрос. Назовите русский сувенир, известный во всем мире. Матрешка. Балалайка. Ответ, к сожалению, неправильно. Ал енді мұстау шаңырағын ортаға шақырамыз. Кыргызы. Как называется самый большой киргизский эпос в истории мирового фольклора? Дұрыс. Енді екінші сұрақ. Как называется трехструнный музыкальный инструмент, сделанный по преданию древним охотникам камбарам? Жауап. Дұрыс. И интеллектуальный игру закончит Шанрак Алтай. Первый вопрос. Как называется блюдо, где все виноградные листья заворачиваются в фарш с рисом? Голубки.
Ответ неправильный, к сожалению. Следующий вопрос. Как называется деревянный народный духовой инструмент? Турны. И ответ, к сожалению, тоже неправильный. Енді бірінші бөлім аяқталды, енді екінші бөлімге көшейік. Қатысушыларды. Всех участников провожаем за кулисы. Спасибо. Сонымен бірінші бөлім аяқталды. Фестивальдің екінші бөлімі өнер алды бірлік деп аталады. Бұл жерде шаңырақтар ұлттар өнерлерін ортаға салмақ. Представляемые жанры между шаңыраками распределялись согласно жеребьевке. Итак, поехали! Бірінші болып қазақ халқының шалқыма биімен өнер көрсететін Тұран шаңырағы. Следующими на сцену выходят шанрак Житасу с инструментально-вокальной композицией «Чайхана». Чаю, это крепкого вина. Я музыку сыграю, здесь нравится она. На востоке, что небо без луны. На востоке, что за жизнь чайками.
на востоке, кто-то лишь ближай краны, кто-то лишь ближай краны. Келесі болып, Кәрі Сұлтанның Торы Диан көлімен шығатын Марқа көл шаңырағы.
Келесі болып Иван Молодец и царь атты мюзиклмен шығатын Баянауыл шаңырағы. Жил-был царь на царстве на ровном месте, как сыр на скатерти. Этот царь был охотник сказки слушать, и сделал он по царству указ, чтобы рассказали ему такую сказку, которую никто не слыхивал. Тому, кто сказку такую расскажет, отдам пол царства и царевны. Но такой сказки никто рассказать не может. И вот приходит к царю Иван Молодец и говорит: Ваше царское величество, пришел рассказывать сказку, да не простую, а ту, кто никто не слыхивал. Но сказывай сказку свою, коль осмелился и пришел. Как жила у меня отец, построил он себе дом, голуби по крыше ходили, с неба звезды клевали, и на этом доме был двор. А от ворот до ворот голубь летом не мог долететь, представляете? Слыхали такую сказку вы, господа бояре? А вы, великий царь? Ну, пока ведь не знакома мне сказка твоя. Ха, так это не сказка, а присказка. Сказка будет завтра, вечером. А сейчас прощайте. Полевых цветов и ночек в утренней росе цветов. Соловья запев свисточек, сок березовый глоток. Тишины послушать волю по тропинке в лес густой. Поболтать березкой вдоль про него и про любовь. Матушка моя, белая березка, для меня святая Русь, для других заложника. Матушка моя, белая березка, для меня святая Русь, для других заложника. приходит на другой день Иван Молодец и говорит царю: Ваше царское величество, пришел я продолжить сказку сказывать. Ну, продолжай, коль начал. Как жил у меня батюшка, прибогатейший человек, и построил он себе дом. Голуби по крыше ходили, с неба звезды клевали. У этого дома был двор, а от ворот до ворот голубь не мог долететь, представляете? И на том же самом дворе был выращен бык. На одном роге один пастух, на другом другой. В трубы играют, в роги играют, а друг друга не видят и не слышат. Слыхали такую сказку вы, господа бояре? А вы, великий царь? Иван Молодец взял шапку, да и ушел. Царь видит, что это Иван-то какой-то непутевый. Подумал и говорит господам: Что, господа бояре, а давайте-ка завтра скажем Ивану, что слыхали эту сказку-то. Наступает день третий, приходит Иван Молодец третий раз к царю-батюшке. Ваше царское величество, пришел закончить я сказку сказывать. Ну, продолжай, ждем не дождемся уж конца сказки твоей.
как жил у меня батюшка, богатейший человек, и построил он себе дом. Голуби по крыше ходили, с неба звезды клевали. У этого дома был двор, от ворот до ворот голубь не мог долететь. И на том же самом дворе был выращен бык. На одном роге один пастух, на другом другой. В трубы трубят, в роги играют, а друг друга не видят и не слышат. И на том же самом дворе была кобыла. В сутки по 3 жеребят сразу 3-летнего возраста приносила. Представляете? Жил мой батюшка в ту пору весьма богато. А вы, царь-батюшка, у моего отца заняли 40 000 золотых. Представляете? Слыхали такую сказку вы, господа бояре? Да, слыхали. А вы, великий царь, заняли у моего батюшки 40 000 золотых. Представляете? Видишь, господа, все слыхали, а долг до сих пор не отдаете. Видит царь, дело нехорошее. Надо отдавать либо царевну и полцарства, либо 40 000 денег. Ну что ж, ворачивай долг, царь-батюшка, раз задолжал. Эх, пуста моя казна. Подождать тебе придется. Сейчас налоги соберем, посевную проведем, зиму надо переждать и земелюшку вскопать. Эх, знаете, я бы мог и отказаться. Но хочу я вам признаться, дочь твоя мне приглянулась, мое сердце содрогнулось. Ах, мой батюшка, отец, мил мне Ваня, молодец, слово ты свое сдержи, с ним ты нас благослови. В нашем царстве я решаю, и решение таково: молодых благословляю, пиру быть под Рождеством. Ты за что любишь, Ивана, я за то.
Türk halkının Türkiye'den çırkayının Akbağır şangrağını karşı alınızlar. Bugün bayram günü çalsın tek sazlar, durmasın hiç gün gün vursun davullar. Bugün bayram günü çalsın tek sazlar, durmasın hiç gün gün vursun davullar. Söylesin diller, coşsun gönüller, türkümüz okunsun, oynasın evler. Söylesin diller, coşsun gönüller, türkümüz okunsun, oynasın evler. Türkiye'm, yarım benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Türkiye'm, yarım benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Bugün bayram günü çalsın tek sazlar, durmasın hiç gün gün vursun davullar. Bugün bayram günü çalsın tek sazlar, durmasın hiç gün gün vursun davullar. Söylesin diller, coşsun gönüller, türkümüz okunsun, oynasın evler. Söylesin diller, coşsun gönüller, türkümüz okunsun, oynasın evler. Türkiye'm, yarım benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Türkiye'm, yarım benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Türkiye'm, yarım benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Türkiye'm, yarım benim Türkiye'm, canım benim А теперь на сцене Шанурах Жидибай с песней «Одна Колына». Одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.
Динка бимен өнерлерін көрсететін Түркістан шаңырағы. Дорогие друзья, от всей души поздравляю всех с замечательным, ярким и всенародным праздником. С Днем Единства народа Казахстана! Бұл мереке бізді бір шаңыраққа біріктіреді, бірлік пен ынтымаққа шақырады. Әрдайымыз бірлігіміз бен татулығымыздан танбай, болашаққа бірге қадам баса берейік. Thank you.
Оқушылар қаламыз орнымызда. Сахнаға шығыңыз, Жанат Бәлімбекұлы, сізді көріне аласыздар. Құрметті қауым, құрметті қонақтар, оқушылар, ұстаздар, әрине міне біздің келе жатқан келесі аптада бірінші мейрам Қазақстан халықтарының бірлік күні. Сонымен сіздерді әкімшілік атынан құттықтаймын. Бүгінгі шара барлығымызға дәлел болды деп ойлаймын. Қазіргі жаһанданған әлемде бәрі біркелкілікке бара жатыр, бірақ осы шара бізге дәлелдеді деп ойлаймын. Әрбір мәдениет, әрбір ұлт өзінің ерекше тамаша өнерімен, әнімен, биімен қызықты, сонымен танымал. Сондықтан біздің оқушыларымыз міне соның осындай шаралар арқылы әлем азаматы, жаһан азаматы екенін бүгін бізге көрсетті деп ойлаймын. Барлық қатысқан шаңырақтар өздеріне берілген ұлтты сондай бір ерекше тамаша әдемі қылып осы жерде лайықты паш ете алды деген ойдамын. Сондай барлығымыз жақсы әсер алдық. Және де біздің қосымша білім беру ұстаздарына да үлкен алғысымды айтқым келеді. Тәрбие бөліміне осындай шараға сапалы дайындап, оқушыларымызды осындай әдемі қылып біздің алдымызға шығарып, осындай үлкен мерекені сыйлағандарыңызға үлкен рахмет. Барлықтарыңызды келе жатқан мейрамдарыңызбен құттықтаймын. Уважаемые гости,